Al құрметті телекөрермен, дәл осындай әуелеткен әсем әннен кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Құрметті телекөрермен, біздің арнада бүгін ерекше қонақтар келетін болады. Жалпы дәл қазір келіп отырған қонақпен таныстырып өтейін. Мұхаммед Қансейіт, Шіркін ауылының тұрғыны. Қош келдіңіз, Мұхаммед. Жалпы бұл жігітті кім деп отырған боларсыздар, біздің студияға қалай келіп қалды деп таныстырып өтейін. Күні кеше Сайрам ауданында өрт орын алған болатын. Сол өртте өзіміздің көк туымызды өрттің лаулап жанған оттың арасынан алып шыққан азамат. Қазіргі таңның сал-серісі, қазіргі таңның батыры десек те болады. Жалпы Мұхаммед, бірінші кезекте дәл осы өрт туралы білейікші. Өрт қайдан шықты? Адам шығыны болмады ма? Қалай болды? Өрт салдары әлі белгісіз. Қазір экспертиза салдары нелер жүргізіліп жатыр, мамандар қарастырып жатыр. Негізі бірақ адам шығыны жоқ, бірақ материалдық шығыннан өте көп шығындар келген. Мемлекеттік мекеме болғандықтан бана компьютер сияқты құжаттардан өте көп шығын болды. Қандай не жанған өзі? Қандай жұмыспен қамту? Сайрам ауданының әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығы жанған болатын. Сол жерде мен өзім жұмыс істеймін, әлеуметтік маман болып. Қандай қызметте жүрдің? Әлеуметтік маман. Әлеуметтік маман. Сол жақын жерде жүргендіктен жұмыс орны көрінгендіктен қатты түтін болып отыр екен да. Сонымен жақындап барсам уже пожарныйдың дауысы шығып жатыр. Өрт сөндірушілердің дауысы шығып жатыр. Жақындап барсам уже жұмысымыздың шатыры біраз жанып кеткенін, 50%-ай жанып кетті. Ондай ешқандай шығын болмады, бірақ не салдарынан шыққанын біз әлі белгісіз. Жалпы туды алғаш болып өзің бірінші көрдің бе, әлде біреулерден естіп барып туды алып шық деп айтты ма біреулер? Алып шық болғанда бағанағы түтінге көріп біз жақындап келдік қой. Сөйтіп ең бірінші елтаңбаны көрдік. Одан кейін басшыларымыздың дауысы естіліп жатырды. Ту елтаңба деген алайық деп айқайлап жатқан, бірақ бір бірімізді тыңдайтын да шама болмады ол жерде. Тек қана документтерді соларды бір құлағым шалғанда сол елтаңба мен жалауды айтып жатқанын естідім да. Сөйтіп жолға шығып қарасам, жоғарыда жалау әлі алынбапты, астынан өрт жақында қалыпты да. Соны көрсетіп тұрған зданиядан шығып жаңа видеода көргендеріңізді алдым ғой. Мәссаған. Иә, тамаша. Бұл үлкен батылдықтың белгісі. Өйткені лаулап жанған отқа өз еліміздің көк туын қорғап түскенің деп ойлаймын өз басым. Жалпы сізді енді қазіргі таңда арнайы әкімдік шақырып рахметін айтып алғысын білдіріп жатыр ма енді? Иә, әкімшіліктен өзіміздің Сайрам ауданынан алғыс хат алдым. Сый сияпаттарын берді. Қандай сый сияпат? Әлі ашпадық. Әлі ашпадық. Уақыт кеше кешіп бөлгендіктен кеше тағы бір неге шақырған еді қонақтарға. Сол жерге барып кеш болып кеткендіктен ашып уақыты болмады. Тамаша, түсінікті. Жалпы Мұхаммед, туды алып жатқан кезде, алып көкке көтеріп жерге түскен кезде қандай сезімде болдың? Жалпы өрт ары қарай өршіп кетеді, жаңағыдай оқыс оқиға болып қалады, өміріме қауіп төнеді деген сияқты қорқыныштар болмады ма? Қорқыныштар бағана шығып бара жатқанда, көрші мекемеден шығып бара жатқанда ешқандай ой болған жоқ басында. Жаңа уже шатырға шыққаннан кейін шатырдың үсті уже бір ағашы құлап, бір ағашы майысып жатыр да, сол жерге барғанда сәл қорқыныш болды. Аяқтан сәл күйді, бірақ анау угар дейді ғой, қатты түтіннің иісі, соны сәл иіскеп, бірақ жедел жәрдем қызметкерлері астында бәрі тұрды, солардың қызметі шығар. Бірақ тез есім жинап алдым, бірақ сәл уланып қалғанымыз бар. Яғни денеңнің іш жерін күрек күйік шалып, ондай ештеңе болған жоқ, тек угарный газ деп айтамын ғой, соған ғана. Тамаша. Хотя бы ең болмағанда сондай тыныш болып, барлығы сондай жай болып бітсеген дегіміз келеді. Өйткені өрт деген бұл адам айтып келмейтін дүние ғой. Адам жарақаты болмады дедің, ә? Қателеспесем. Адам жарақаты болмады, бірақ іште бағанағы көп заттар бар еді ғой. Құжаттардан бар, материалдық шығын көп болды, ә? Шығындар көп болды. Бірақ мейлінше максимально біз шығардық бәрін. Бағана өрт сөндірушілер бар, жерде өтіп бара жатқан азаматтар бар. Сол жерден кіріп бәрі көмектесіп жұмылып соны шығардық. Қалған біраз документтер қалып кетті. Пока енді
бастықтың тапсырмасына орай басқа бір мекемеге уақытша апарып қойдық пока что. Енді қалған ол жерде әлі тексерістер болады деп кеше айтып жатқан. Жалпы өрт неден шықты оны білмейсіңдер ме? Енді өрт салдары электр сымдарының бір-бірімен түйіскенінен деген хабар бар. Енді оны нақты біз айта алмаймыз. Белгісіз, иә. Жалпы Мұхаммед, өзің жайлы айтып өтсең, қай жақтың тумасысың, отбасылысың ба, қанша балаң бар? Иә, Сайрам ауданы. Біліп отырайық, батырымыз кім елдің, қай елдің азаматы екенін. Түркістан облысы Сайрам ауданы, Шіркін деген елді мекен бар, ауыл. Сол жерден өзің тумасысың, иә? Сол жерден туған, үйленген, бір балам бар. Тамаша. Тағы не? Сол жерде жұмысым, сол Сайрам ауданының әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығында жұмыс жасаймын. Жұмыспен қамту орталығында жұмыс жасап, қазір өз нәпақаңды тауып жүрсің. Әлеуметтік қызметкер деген қандай қызметкер, яғни халыққа қалай көмектесіп жатырсың? Бізде әлеуметтік қызметкер деген бұл бір ғана мағынаны білдірмейді да. Бұл бірнеше мағынаны білдіруге болады деп айтуға болады. Неге? Өйткені біз халықты әл-ауқатын көтеру деген мағынада әлеуметтік. Біз бағанағы атаулы әлеуметтік көмек бар, бағанағы президентіміз жолдамасында айтқан жастар практикасын көтеру деген бар, мемлекеттік грант бар, жаңа қоғамдық жұмыстар бар, оның бәрі осы әлеуметтік жұмыстардың қатарына кіреді. Соларды ұйымдастырып, соларға жолдама береміз. Соларға жолдама бересіздер, яғни жастарды қабылдайсыздар. Жалпы сен жастар бағытында жұмыс жасайсың ғой демек, иә? Сайрамда жұмыссыз жастар көп пе жалпы? Жоқ, қазіргі Аллаға шүкір деп айтуға болады, бір көпшілік пайызын жұмыспен қамтып, президентіміздің тапсырмасына орай қазір көп қой бағдарламалар белгіленген. Мемлекеттік тарапынан тек қана жұмыс істесе болды, қалған тарапынан барлық бір 70-90% пайызын жұмысқа жұмылдырып қойдық деп айтсақ та болады. Керемет. Жалпы Мұхаммед, өзің жайлы айтып, тағы да сұрай кетейін. Өзіңнің жалпы дәл осындай әрекетке баруыңа, одан өзге еліңнің жаңада бұл оқиғадан өзге қандай осындай патриоттық әрекеттерді білдіртіп жүресің? Көпшіліктің арасында, достарыңның арасында, мәлкім ең патриот азаматтардың бірі шығарсың. Бұл патриоттық дегенде бұндай батылдық істемейді ғой әр азамат. Қазақстан Республикасының әр азаматтың борышы, міндеті деп ойлаймын бұны. Сондықтан қалай десем болады, ешкім бұндай батыл деп айтуға болмайды. Бұндай іс әрекетке баруға ешкім ойланып та үлгермейтін шығар, бірақ әркімнің борышы, әр азаматтың міндеті деп ойлаймын. Тамаша, Мұхаммед. Арнамыздан ауыспаңыздар, қазір біздің арнада жарнама. Жарнамадан кейін бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Я құрметті телекөрермен, жарнамадан кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырып отырмыз. Жалпы Мұхаммед бұл өте сөздің емес, істің адам екені көрініп тұр. Еліне адал қызмет ететін жандардың барлығы мүмкін дәл осындай сөзге шорқақтау келер ме екен деп ойлап қоямын. Жалпы Мұхаммед, бізді таңдап, бізді тамашалап отырған көрермендеріміз, Оңтүстік телеарнасының көрермендеріне таңғы тілегіңді, күнгі бір жақсы көңіл күйіңді жолдасаң болады. Күндеріңіз тек қана сәттілікпен толы болсын. Жұмыстарыңыз да сәттілік. Өмірлеріңіз мәнді де сәнді бола берсін. Сіздерге жұмыстарыңызды табыс, тек қана бағдарламаңыз шарықтай берсін. Тамаша, Мұхаммед, алтын уақытыңды бөліп, сонау Сайрамнан келіп, бағдарламамызға қонақ болғаның үшін алғысымыз шексіз. Сен секілді елінің
адал батырларына әр қашан қолдау көрсетуге дайынбыз. Ал құрметті телекөрермен, жақсының жақсысын айт нұры тасысын дейді ғой. Сол себептен де жақсылықты айтып көрсеткенге не жетсін. Дәл осындай еліне адал қызмет етіп көктуімізді, көгімізді желбірететін елдің азаматтары аман болсын дегіміз келеді. Ал біз бағдарламамызда әрмен қарай әулетке дәсем әнмен жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, өйткені сіздерге тағы да қызықты қонақтарымыз студияда қонақ болатын болады. Құданың ауылы болуға керек. Көріндер ме, жігіттер? Қызығырақты көрермен, дәл осында әуелеткен әсем әннен кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Уәдеткенімізде бүгін студиямызда ерекше қонақтар келетін болады деген едік. Сол қонақтарымыздың легі дәл осы оңтүстік Қазақстан гуманитарлық экономикалық колледжінің студенттері мен оқытушыларына түсіп отырған екен. Қош келдіңіздер, таныстырып өтейін жеке-жеке. Айжамал Тұрсынбай, оңтүстік Қазақстан гуманитарлық экономикалық колледжінің студенті, Түркістан облысы бойынша
бойынша өткен мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейту мақсатында өткен көркемсөз оқу шеберлері байқауының бас жүлдегері. Сонымен қатар Петропавл қаласында өткен республикалық көркемсөз байқауында 3-ші орын жеңімпазы. Сонымен қатар дәл осы колледждің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Меруерт Иманова және сол дәл осы Оңтүстік Қазақстан гуманитарлық экономикалық колледжінің директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасары Аманжол Жусипов бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ерте оятып алмадық па сіздерді? Жоқ, өте керемет. Тамаша. Жалпы, негізгі біздің шақырған мақсатымыз дәл осы көркем сөздің құдіреті ғой. Шындап келген кезде осы сөздің құдіреті осы бізді студияға сіздерді алып келіп отыр. Айжамалдан сөз кезегін бастауды жөн көріп отырмын. Айжамал, жалпы өзің айтып өтсең, жарыстар қалай өтті? Қайда болды? Кімдерден қолдау көрдің? Университет, колледж тарапынан қандай қолдау болды? Ең бірінші біз осы Шымкент қаласында өтті. Ол кезде бізде бас жүлде алдым. Ең алдымен Меруерт апай мені сол жерге осындай жарыс болады деп үйретті, қолдатты. Сол үйретті мені, қолдау білдірді. Колледж тарапынан да бізде киім жағынан да, қаражат жағынан да қолдау білдірді. Одан кейін бас жүлде алғаннан кейін сол жерден жолдамамен Павлодар қаласына бардық. Ол жерде де ата-анамнан, отбасымнан, туысқандардан, мұғалімдерден барлық жағынан жақсы қолдау болды. Ұстаз жақсыны ұстанымы жақсы дейді ғой жалпы. Ұстазыңның арқасында осында жетістікке бағындырып отырсың, өзіңнің ғана емес, білдей бір колледждің абыройын қорғап келіп отырсың. Қандай өлең оқыдың ақтық мәреде? Ең соңғыда орнымыз медресе оқып жатқан өлеңі. Мүмкіндік болса, көрермендерімізге экскурсия жасайық, оқып берсең қалай қарайсың? Орнымыз медресе оқып жатқан, талайлар оқып-оқып өнер тапқан, өнер ғой оқу деген таңдай атқан, оқу білсең орынды болар мақтан, білімге қарсы келер қандай күш бар, бас еген, талай мырза кеуде қаққан, таусылмас, ғылым теңі шалқып жатқан, артынан қалмас оның дәмін татқан, өмір бойы оқысаң бір таусылмай, қиындығы қинайды жанға батқан, шынында ғылым артық мал мен бақтан, оқу білсең орынды болар мақтан, білімге қарсы келер қандай күш бар, бас еген, талай мырза кеуде қаққан. Тамаша, Айжамал. Дәл қазір мен қолымда дәл сол шарадан алынған кереметтей грамотаны ұстап тұрмын. Міне, мына жерде бірнеше тағы да грамоталар тұр екен, қателеспесем. Сонымен қатар аудан әкімінің алғыс хаты, тағы да өзге өндірістік тәжірибе кезінде алған дизайн, үздік дизайн мәссаған. Яғни қызымыз тек қана бір жақты емес, жан жақты болып тұр ғой. Демек, дизайнмен де айналысасың, ә? Программист. Қалай? Бағдарламалық қамтамасыз ету мамандығы. Түсінікті. Тамаша, жалпы бірін айт, өздеріңізден сұрайыншы енді Аманжолға. Университет тарапында жастарға бұдан өзге қандай қолдауға көрсетіліп жатыр? Иә, біздің колледжде негізінен жастарға барынша қолдау көрсетіледі. Және де біз жаңа оқуға келген студенттерді, абитуриенттерді біздегі колледжіміздің директоры Ажар Серікқызы өзі жаңағы демалыс несінде отпускі дейді ғой, сонда отырса да отырып сол жерде қазір қабылдауда отырады. Қасында кім келеді, қай студент келеді, өнері бар, кімнің несі бар, соның бәрін жазып алып отырады. Сонымен оқу жылдың басы болған кезде бізге айтып, мына студентте мынандай бар екен, мынада мынандай өнері бар екен деп айтып, біз жиналыс істеп соның өнерлеріне қарай бөліп, өйткені менде бұл бірінші жыл емес, енді мен бұдан алдын көптеген жылы жайдарманда істедім. Бұл неге студияға да бірінші рет келуім бес, кезінде университет істеп жүргенде талай келдім. Жаңағы содан кейін жастарды біз барынша қолдап, соның өнерлері қайда, дебаттан бар, жаңағы көркем сөз оқу, жаңағы жайдарман дейді, спорт, соларына қарап өзін бөліп, өздерінің сөзін шамамыз қолдан келгенше жаңағы қалалық, облыстық, республикалық дәрежелерге шығарып жатқанымыз бар. Қазір енді оқу демалыс қой қазіргі уақытта, жазғы демалыс, студенттердің барлығы демалыста. Демалысты тиімді өткізу мақсатында қандай іс-шаралар ұйымдастырып жатырсыздар? Демалысты тиімді өткізу мақсатында бізде Ажар Серікқызы директорымыздың бастаған несі жаңа білім жастар деген оқу кітап несі жібердік. Одан енді ертең барлығына электронды кітаптар, жаңа группалар бізде бар, содан жібердік әр топтарға. Ертең олар өздері оқып, көктемде күзде келген кезінде кім қандай кітап оқыды, сол туралы қысқаша мәліметтер аламыз, және сұхбаттар алып отырамыз. Және де біз мынау қалалық білім басқармасының тәрбие бөлімімен өте тығыз
жұмыстасамыз, я байланыстамыз. Сол кісілердің арқасында біраз осы сайыста не болатынын бәрін құлақтандырып бізді айтып отырады. Сол кісілердің арқасында барлығын біліп отырамыз. Тамаша. Түсінікті. Енді Меруерт ханым, өзіңізден сұрай өтейінші. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімісіз. Енді өздеріңіздің факультеттеріңізде дәл осы айжамал секілді өнерге құштар, білімді, жады, оның саусағынан өнер тамған дейді ғой. Сонда азаматтарының саны қаншалықты көп? Енді колледжімізге енді жан жақтан айжамал секілді 9-11 сынып түлектері келеді. Енді сабақ беру барысында белгілі болады өзі. Балдардың сөйтіп жан жақты қырын ашуға тырысамыз. Мына айжамалында да осылай 16-90-да Ләззат Асанованың монологын оққаннан осы көзіме түсіп, және тағы да бар қасында қыздарымыз. Бірақ енді осы қалалық байқауда бас жүлдені жеңіп, осы республикалық дәрежеде жолдама алған. Немізет. Енді оқу барысында, осы студенттермен тікелей жұмыс жасау барысында анықтап, солармен жұмыс жасауға тырысам. Осындай үлкен нелерге, конкурстарға жетелеп, осы колледж басшылығы бар, осы Шымкент қалалық білім басқармасының осы қолдауларымен осындай нелерге шығып тұрамыз. Яғни студенттерге тек қана колледж тарапынан ғана емес, жалпы білім басқармасынан да көптеген қолдаулар көрсетіледі. Иә, және оны айта кетейінші, тіке осы Шымкент қалалық тілдерді дамыту орталығымен де тікелей байланысты жұмыс жасап отырамыз. Түсінікті. Жалпы Аманжол мырза, сіздердің колледждеріңізге, яғни Оңтүстік Қазақстан гуманитарлық экономикалық колледжіне қалай түсуге болады? Жаңадай оқушылар, жаңадай 9-шы сынып бітірген түлектер қалай бара алады, қандай құжаттар алып бару керек, қандай мамандықтар бар, осы туралы өзіңіз айтып өтсеңіз. Бізде колледжімізде 8 мамандық бойынша білім береміз. Соның ішінде 5 мамандыққа осы 22-23 оқу жылына грант ұтып алдық. Яғни бізде грантта мамандықтар мектепке дейінгі, бастауыш мектеп маманды, одан кейін дене шынықтыру дұшы, одан кейін жол қозғалыстарын басқару, жаңа акта дейміз, сол мамандығы бар. Одан кейін бағдарламалық қамтамасыз ету, өзіміздің айжамал қызымыз оқып отқан, яғни программист болу мамандығы осы 5 мамандық бойынша бізде грант ұтылып алған. Одан бөлек бізде заңгер, аудармашы, яғни переводчиге, одан кейін экономист, бухгалтер мамандықтары бар. Сол 8 мамандық бойынша біздің оқуға түсу өте қарапайым. Тек қана құжаттарыңызды алып келесіз, 3-4 суреттен 6-10 алып келесіз, жаңа справка, аттестатыңызды алып келесіз, 9-дан кейін, 11-ден кейін болған, келеміз конкурста. Денсаулық справкасы? Иә, денсаулық справкасы, жаңа справкалар деген мысалы 0.75, жаңа прививканың 86. Бұрын қазір 0.75 болды, бір жылдан бері. Қазір 0.75, өзгерді. Кейін және 63 деген прививкалар туралы қазір кезде мынау білесіздер, мынандай міндеттерге қарсы болғаннан кейін, иә, екпе туралы ол міндетті түрде болатын болды. Алып келесіздер, көреміз, сол жерде конкурстар ішке өзі болады, іште іріктеледі, ақылға кім өтеді, грантқа кім өтеді. Біздің колледжде барлық қамтылған, жаңа ыстық тамақтың, студенттерге білетін жол күре, барлығы шайда бір, квартальный дейді ғой, шайда бір жаңа стипендияларына қосылып беріліп отырады. Стипендия бізде өткен жыл 33 мың болды, енді бұл жыл көтеріледі деп жатқандар бар. 40-қа барамыз деп жатырмыз. Енді қазір ол деген кейбір адамдардың кішігірім айлығы өтері. Иә, сонап отыр. Иә, бізде енді барынша студенттердің жағдайын жасады. Жаңағы біз өте қысқа мерзімде, кеше жарыс болған кездің өзінде, допустим, барлығы тіл маманы, не болмаса жаңағы актерлық шеберліктері бар болды. Тек біздің қызымыз ғана программист. Бәрі таңғалды, ол қалай деп солардың ішіне қарсылас болып ойнады. Одан да жаңа жайдарман жайды айтып кетсем, сол күзде команда құрдық, екі команда құрдық, бір емес бірден басқалар. Иә, Гекстар деген ол 9-дан кейінгі бірінші курстар арасында, олар жаңағы 186 мектептің директорының кубогына барды, сол жерде екінші орын алды, бірінші ойыннан дайындап. Одан бөлек Достық деген командамыз бар, маусым ашары бар, республикалық неде бірінші лиганы алып, кеше Оралға барып, екінші орынмен тоже өтіп келдік. Біздер одан бөлек медакадемияның ректорының кубогы болды, Мұхтар Әуезовпен жан жақтан командалар қатысты, оны бас жүлдені алып келдік. Достық университетінде өзі қазір жоғары лигада біздің неміз болған командамыз сонымен тең болып қойды, енді өздері сәл бұрмадық, енді екінші орын одан алып келдік. Одан кеше қалалық ойындарда финалға барды. Одан кейін агроколледждің несіне қатысып
o yüzden tağda ikinci orın alıp geldik. O yüzden bir yılın içinde biz 7 yerden orın alıp biz. Birinci, ikinci, üçüncü orınlardan da. Yani onun içinde 5 ret Lutchi Igrok, yani oyun, üzdük oyuncusuydu. Sonu bizim komandan oyuncuları alıp, öteri, geçen ağında közünesi, o kısıda, Amancıl 2 yıldan beri Jaydarman'da koyup koyup, kaytıp gelip, bastattı, deyip, öteri, küzde bastağımızın özü, bir aydan kensin rejizat kursu etip, öteri, tüfü, biz Kuan Okanımız orna, baldarımız da bizde, ne yapmayı, айтқанымызды істеп туралап жүр. Колледж тарапынан өте қатты бізді қаржыландыру болып жатыр. Жаңа Астанаға барамыз, Нұрсұлтан қаласы ғой енді қазіргі. Маусым ашарға бұл жерге бардық, республикалық нелерге жолдама берілгенде. Енді бұл жерде негізі жайдарманда 7 лига болады. Ең төменгі лигадан бастайды негізі. Бізде енді біз танығаннан кейін бірден бірінші лиганы берді. Бірінші лига бұл жолы енді Орал қаласына ауысып кетті. Өкінішке орай ұзақтау болып жоқ. Кеше оған ақша бөліп барып, екінші орынмен өтіп жоғары лигада ойнаған Тайпак командасынан бір ұпай қалып, арттан екінші орынмен өттік. Жалғыз Шымкенттің намысын қорғап отырған команда ол жақта біз. Алла берсек, осы жылы сол жерде финалға өтіп, келесі жылы жоғары лиганы аламыз деп отырмыз енді. Жақсы жаңалықтарыңыз, жаңағы өте көп болсын. Алла қаласа, жаңағы студенттеріңіз үздік орындардан көрінсе, студиямызға қонақ етіп, біріншілердің қатарында осы сүйінші сұрауға әркез дайынбыз дегіміз келеді. Жалпы, Меруерт ханым, оқушылардың қандай талабына, мысалға енді әр құс өзінше сайрайды дейді, әр гүл өзінше жайнайды дейді ғой. Сол секілді әр ұстаздың да өзінің ерекшелігі бар, иә? Біз біліп біле бермейтін. Сол секілді информатика маманы, иә? Информатика маманын қалай сіз көркемсіз оқу шеберін шығардыңыз? Сол маған өте қатты қызық болып тұр. Иә, осыны конкурсқа барғанда да енді жалпы конкурстың талабы туралы айтайыншы, осы Павлодар облысында облысының мәдениет тілдерді дамыту және архивсі басқармасының ұйымдастыруымен өтілген конкурс еді. Яғни ол жерде конкурстың талабы бойынша үш тапсырма берілді. Яғни бірінші тапсырмада Сұлтан Махмұт Торайғыровтың поэмаларынан жатқа үзінді оқуын мәнерлеп, одан кейін екінші тапсырмада романдарынан сахналық көрініс, яғни кейіпкерлерінің монологын драмалық көрініс көрсету, үшінші және өлең қоржынан кез келген өлегін билеттік жүйемен жатқа оқу болады. Енді сол жерде енді қатысушылардың барлығы бірінен бірі өткен мықты дүлді, яғни ішінде қазақ мәдениетінің өзім секілді пән мұғалімдер бар екен, мәдениет қызметкерлері бар екен. Енді қарасам, Айжамалым жалғыз ерекше бағдарлама қамтамасыз ету мамандығында оқиды. Таң қалып жатыр ғой енді, қалай бұл қалай деп. Енді әр адамның өзінің бір қасиеті болады ғой. Оны ұстаз сол үшін ұстаз біз. Оны біз анықтап, бағдарлап, соны шығарып, яғни қазақта бақал бар ғой жақсы. Бұлақ көрсең көзін ашты деп. Осындай бойында қасиетін байқап, осы мана айтып отырмын ғой, Ләззат Асанованың монологын осы жылатып, сосы бәрімізді шу жерде оққан етін, содан көзіме түсіп, осыдан бірде үлкен үміт күтуге болады, осы біздің үмітімізді ақтайды деген сеніммен жетекшілік еттім. Әрине, үмітімізді ақтады, қалалық байқаудан бас жүлдені алып, міне республикалық дәрежеде үшінші жүлделі орынды алып, бізді қуантты. Енді әр баланың бойындағы қасиетті бағдарлап, біз ұстаз сол үшін, ұстаз біз ғой, соны танып білу арқылы. Дұрыс айтасыз, әр ұстаздың бұл бойындағы борышы десек те болады ғой, әрбір баланың жүрек қалауын сезініп, оның бейімділігін анықтап, сол бағыт бойынша жұмыс істей алған ұстаз ғана бұл ұстаз атына лайық шығар, иә, өзімнің ойымша да. Аманжол мырза, жалпы колледж жайында барлығымыз жақсы білеміз, енді колледждің қай жерде орналасқан, қандай, бұдан басқа қандай балалардың үздігі екенін де жақсы білеміз. Түрлі лигалардан өзіңіз айтқанда көрініп жүр, міне көрінісі алдымызда отыр. Одан өзге тағы да қандай ерекшеліктеріңіз бар? Қандай балаларды нелеріңізбен, қандай ерекшеліктеріңізбен тартасыздар сіздер? Біздің колледжде жаңа айттым ғой, кез келгені. Одан бөлек бізде жаңа спорт жағы да өте қатты қолға алынды. Бізде спорт комплексіміз ашылды, жаңағы Нұрсат Мөлтек ауданы дейді, микрорайон Мөлтек ауданында қазір
Қазақстанда Шымкенттегі деп айтсақ болады, нөмір бірінші Нұрсат Арена деген ашылды. Сол жерде бізде күрес, күрестің яғни 2-3 түрінен бар. Жа еркін күрес, дзюдо, самбо күрестері бар. Жа футбол, яғни Ордабасының жастар құрамасын жаттықтыратын жаттықтырушылар сол жерде қазір біз жұмыс істеп жатыр. Осы жыл енді Алла берсе осы футболдан да, волейболдан да көзге түссек те, өткен жыл барып көрдік. Алуға болатын алынбас қамал емес екенін білдік. Өткен жыл бізде жаңадан ондан құрып ашқаннан кейін балалар сәл бірін-бірін, өткен ол командалық ойын болған екен, сәл бірін-бірін түсінбеді. Көрдік, енді біз спорт жағынан қатты көңіл бөліп отырмыз. Одан бөлек ол жерде қыздарға арналған аэробика, қыздардың несі ғой енді, аэробикадан ашылды. Ол бар бізде. Одан бөлек жаңағы айтып отырмын, кез келген өнер түрі, домбыра үйірмелері бізде ашылып жатыр енді, қолға алынып барлығы. Келген студенттерге жатақхана да бізде барлығы бар. Жатақхана да тегін? Иә, жатақхана да бізде бәрі жатуы бар. Жаңа айтқандай өзінің стипендиясы бар. Бізде барлық жеңілдіктер бар. Барлық жағдай қарастырылған. Бала тек қана өзінің саласы бойынша білім ғана алып қоймайды. Түрлі салаларды меңгеріп шығады. Домбыра да үйреніп шығады. Жаңа өздеріңіз айтқан спортпен де қамтамасыз етіледі тамаша. Өте керемет. Сөз соңында Айжамал, енді өзіңнен сұрақ. Жарыс. Сен өзің ішінде болып, бір қазанда қайнап келдің ғой енді. Шындап келген кезде қалай болды жарыс? Өзіңнен сұрайыншы, қалай болды? Жарыс өте тамаша, барлығы әділ болды. Жақсы болды барлығы. Жарыс туралы тағы да толыққанды айтып өтсең, қалай өтті, қанша бала қатысты? Барлығы 12 қатысушы қатысты. Оның көптен бір бөлігі оқушылар, мұғалімдер екен. Қазақ тілі пәні мұғалімдері, тәрбие мұғалімдері. Екі студент бар екен, үш студент, олар біреу журналистикада, біреу актерлық шеберлікте оқиды екен. Мен жалғыз ғана программист. Еще бірінші курс, тек қана қалғандар бітірушілер. Тамаша, қалай топ жарып шықтың енді? Қалай топ жарып сонша журналистердің арасынан, я болмаса актерлық шеберлікті оқып келген алалардың арасынан үшінші орынды қанжығалап келіпсің ғой? Бізде үшінші кезеңде ақынның кез келген шығармасынан үзінді оқу керек болды. Содан көбісі құлады. Құттым десеңізші, иә? Сол үшінші кезеңде... Шешуші болды бізде. Шешуші кезең болды негізі. Енді сол кезеңде көбісі мүдірді сол кезеңде. Енді Сұлтан Махмұт Торайғаптың кез келген өлеңін жатқа оқу, оны есте сақта үлкен еңбекті қасиет қой енді. Соны қанша апкелері мұқты болса да ағалар сол жағына мүдірді енді. Айжамал, енді қазақта бар ғой енді, бап, бағапшы, бақшы, қатар шығапты деп десек те болады. Тамаша. Айжамал, жалпы өзің өлең оқыған кезде қандай ақындардың өлеңдерін баса назар аударасың? Мұқағали Мақатаевты кішкентай кезінен бері соның оқитын едім. Әр поэзия оқитын адамның бұл ішіндегі жүрек қалауына дөп түскен нүктелеріне, точкаларына деп айтайын, дөп түскен өлеңдер дәл осы Мұқағали Мақатаевтың өлеңдері ғой. Дәл қазір Мұқағали Мақатаевтың бір өлеңін көрермендерімізге тарту етсең, қолыңдағы маған бере сал, мен қарап көріп отырсам, рұқсат болса отырайын. Ғашықпын, Мұқағали Мақатаев, ғашықпын. Сезбейсің ғой, сезбейсің ғой сен мені. Көрмейсің ғой кереметті мендегі. Түсінсеңші, сарсаң болған пендені. Түсінсеңші, ақыл ойын кембеді. Неге бұлай, неге жүрміз көңілсіз? Кетем бе деп қапаланып өмірсіз. Шын ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам болмайын сол аман ба? О тәңірім, неткен жан едің? Жүрегің еттен бе әлде қоладан ба? Шын ғашықпын, несіне оны жасыра алам? Әрбір алтын ғой бір тал шашымаған. Сағынайын. Қабыға сағынайын, сағынышқа жаралған қашығадан. Тамаша. Керемет, Мұқағали Мақатаевтың әрбір өлеңі жадымызда ғой шындап келген кезде. Аманжолаға өзіңізден тағы да бір сұрай кетейінші. Сіздерге жедел желілер бар ма арнайы? Болмаса әлеуметтік желілердің сізді қалай іздеп табамыз сіздер колледжеріңізді? Біздің колледж Фейсбукте, Инстаграм, Телеграм парақшаларының барлығына тіркелген. Ол жерде біздерде енді өте қиын емес, өз айналдырған бес әріппен тіркелгенбіз. ОК, ГЕК деп.
Yani Оңыз Қазақстан гуманитарлық экономикалық колледж. Оқып деген кірсеңіздер, ол жерде бізде күнделікті жаңағы сайыста неден ұстаздарымыз да бізде құрып отырмайды. Оларда жазған мақалалар барлығы сол жерге шығып, біздің жетістіктеріміз шығып, күнде-күнде жаңарып отырады. Сол жерден кіріп көріп отсаңыздар болады. Одан бөлек, Құдай қаласа, күзде енді біз бір жыл бойы ойлаған неміз еді, проект бізде қонақта деген YouTube каналымыз ашылады. Соған келсеңіздер, көріп көрсеңіздер болады, бізде қонақта мақты-мақты адамдар шақырамыз деп отырмыз. Жаңа нелер дайындалып отырмыз сценарийларын. Ондай да ашамыз деп отқан ойымыз бар. Керемет. Дәл қазір менің қолымда техникалық және кәсіптік білім беру колледжінің дәл осындай кереметтей журналы қолымда тұр. Бұл журналды оқып байқағаным, мұнда ғылыми мақалалар университеттің жетістіктерінің әрбір бұрышын, әрбір кезеңін сараптап, талғап, таңдап жазған екен. Сол себептен де бұнда журнал басып шығарғаннан кейін нақты жұмыс істейтіндіктеріңіз айқын көрініп тұрған шығар деп ойлаймын. Тамаша. Енді бізді таңдап, бізді тамашалап отырған көрермендерімізге таңғы тілектеріңіз болса, мархабат. Аға, бастай беріңіз сіз. Ердің жолы. Иә. Таңғы тілегім не деймін? Әрбір қазақ аман болсын. Азанда оянғанда Аллада оян. Баласы нәпақасын берсін, еліміз аман, жеріміз тыныш болсын. Бәріңізге сәттілік тілеймін. Сатаңызға. Майын бір тапай, не бір тапай? Осын енді елдің, еліміздің жанашары, тіліміздің жанашары, болашақтың азамат, азаматшылары, тіл өлеңді жақсы сүйіп оқитын. Жастарымыз көп болсын дейм, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бар жастар болсын. Тамаша. Айжамал, өзіңнен? Жалпы, көрермендер, сіздерге зор денсаулық тілейміз. Бәрімізге зор денсаулық болсын. Өмірлеріңіз тек қана қуанышқа, шаттыққа тола берсін. Алланың назарында, бақыттың базарында жүре беріңіздер. Тамаша. Алтын уақыттарыңызды бөліп, бізге келгендеріңізге өте қатты қуаныштымыз, алғысымыз шексіз. Алдағы уақытта толағай табыстарға кенеле беріңіздер, жақсы жаңалықтарыңыз молынан болсын. Рахмет. Және оларды алғашқы болып сүйінші сұрап, біз көрсете берейік. Әмін, рахмет. Құрметті телекөрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай әуелеткен әсем әнмен жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.